Армысыз қадірмен дағай. Жетісу арнасының эфирінде полиция қызметі бағдарламасы. Департаменттің арнайы студиясынан хабарды жүргізіп тұрған Ернар Сайгелді. Бүгінгі бағдарламада көретіндеріңіз. Миллионерлер болғысы келген сыңайлы. Жаркент қаласында Каспочта мекемесіне қарақшылық шабуыл жасап, ақша ұрлаған азаматтар ұсталды. Олардың уақытша олжасы миллион доллар көлемінде болған. Нашақорлыққа жол жабық. Есірткі айналымымен күрес жүргізетін полицейлер кезекті алдын алу шарасын ұйымдастырды. Оған студенттер мен жас қыран сақшылар тобы қатысып, синтетикалық есірткі тарату жолдарын анықтады. Есімі есімізде мәңгілік. Жетісу сақшылары қызмет барысында қаза тапқан ержүрек әріптестері Ержан Ахметовтың есімін спорттық турнирмен ұлықтады. Енді осы және басқа да оқиғалар жайлы толық әңгіме. Арнадан ажырамаңыздар. Жауырда Жаркент қаласында жақсы дайындықтан өткен қарақшылық топтың қылмысы әшкерленді. Олардың көздеген нысаны аудандық Каспочта бөлімшесі болып шықты. Қолға түсірген олжасы да қомақты, миллион доллар көлеміндегі әртүрлі валюта. Бұл қылмыс үстіміздегі жылдың 24-ші ақпанында орын алған. Жергілікті пошта бөлімшесіне шабуыл жасалынды деген ақпарат түсе салысымен оқиға орнына жеткен полицейлер күдіктілердің тез арада ізін суытқанын байқайды. Бірақ тәртіп сақшылары криминалист мамандарының көмегімен оқиға орнын жіті тексере бастайды. Мұқияттылықпен зерттелген бұл қылмыстық істің барлық құпиясы ашылып, енді міне күдіктілер құрыққа ілінді. Олар сол кезде мекемеден 300 миллион теңгені алып кеткен екен. Похищенные деньги обнаружены. Ұрланған ақша санкцияланған. Тексеру кезінде күдіктілердің бірінің мекенжайынан табылды. Олар үй іші мен ауладағы шаруашылық қораларда арнайы орнатылған жасырын орындарда сақталыпты. Бұл қылмысқа қатысты Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 192-ші бабы 4-ші тармағы бойынша іс қозғалып, тергеу амалдарын облыстық полиция департаментінің тергеу басқармасы жүргізіп жатыр. Тәркіленген барлық ақша қылмыстық іс құжаттарына тіркеліп, айғақ ретінде қолданылуда. Қылмыстың соңы жазамен аяқталатынын жақсы сезген бір күдікті тіпті өзіне қол жұмсаған көрінеді. Шұғыл арада ауруханаға жеткізілген азамат сол жерде көз жұмды. Ал бұл істің жетекшісі болған екінші күдікті тәртіп сақшыларына жағдайдың мән-жайын жасырмай жайып салды. Каспоштаға шабуыл жасау идеясын ол бірнеше жыл жоспарлап, тіпті тоным пішіп те қойған екен. Тек қолайлы мезгілді күтіп жүрген сыңайлы. Мекеме күзетшілерінің назары босаңсып, басқаға ауғанда күдіктілер бүге-шігесіне дейін сараптап қойған қылмысын іске асыруға асыққан. Бір қызығы мекемеден ұрланған ақшадан бөлек күдіктінің үйінен қару-жарақ арсеналы да табылған. Бүгінгі күні тергеу амалдары мәресіне жетіп қалды. Ендігі кезек соттың шешімінде. Заң нормативтеріне жүгінсек, бұндай қылмыс үшін 5-тен 10 жылға дейін бас бостандығынан айырылу қаупі қарастырылған. Алдыңғы хабарымызда әңгімелегендей, облыс полицейлері соңғы жылдары жиілеп кеткен мал ұрлығымен күресті қарқындатып отыр. Жуырда осы бағыт бойынша іздестіріліп жүрген тағы бір екі күдікті құрыққа ілікті. Олар біршама уақыт бұрын анықталып, полицияның қолына түскен қылмыстық топтың белсенді мүшелері болып шықты. Ескере кетсек, тура осы мәселе мал ұрлығы жақында облыстық полиция департаментінің бастығымен ұйымдастырылған бет-бе-бет жүздесуде жиі тілге тиек етілген. Сонымен қатар Мұрат Ұрымханов біраз уақыттан бері осы қылмыс түрін өзінің назарында мұқият ұстап келеді. Естеріңізде болса, алдыңғы хабарымызда біз Жамбыл ауданында мал ұрлығымен шұғылданған ірі қылмыстық топтың жария болған жайлы айтқанбыз. Оның мүшелерінің толық анықталған жайында да әңгімеленген. 11 адамнан тұратын топтың 8-і сол кезде ұсталса, қалған үшеуі республикалық іздеу жарияланған. Енді міне қылмыстық топтың тағы екі мүшесі полицияның құрығына ілікті. 7 ұрлық эпизоды бойынша дәлелденген фактілердің үстіне тағы да жаңа мағлұмат енгізілді. Өйткені соңғы ұсталған екеудің біреуі 2017 жылы тіркелген 6 жылқының ұрлығына қатысы бар болып шықты. Бұл факт бойынша жеке іс қозғалды. Ал жылқылар иелеріне қайтарылып берілді. Соңғы ұсталған екі азаматта 1982 жылы туылған. Олар Жамбыл аудандық полиция бөлімінің уақытша қамау изоляторына орналастырылды. Ал барлық фактілер бойынша ұрланған малдың анықталған бір шамасы иелеріне қайтарылды. Полицияның мәліметіне жүгінсек, ұрылармен келтірілген шығынның басымы өндірілді. Жетісу жерінде жүріп жатқан миграциялық қозғалыс Алматы облыстық көші-қон полициясының жіті назарында. Мәліметке келетін болсақ, жыл басынан бері олар әкімшілік заңбұзушылықты жасаған 45 шетелдік азаматты жауапқа тартқан көрінеді.
солардың бесеуі елімізден шығарылды. Өзге елдерден кіріп жатқан азаматтар көші-қон полициясының жіті назарында. Мысалы, Талдықорғанның өзінде бүгінгі күні 1,5 мыңнан астам шетелдік азамат тұрып жатыр. Оның 391-і еңбек мигранты. Күн аралата барлық ірі құрылыс салондары мен сауда орталықтарында рейдтік шаралар өткізіліп, миграциялық ахуал тексеріліп тұрады. Соңғы ұйымдастырылған рейд барысында заңбұзушылық фактілері тіркелмеді. Күнделікті біздің Талдықорған қаласында жүргізілетін шаралардың бір жұмысы міне келіп, құрылыс аймақтарын тексеру. Олар тексерген кезде, мына қазіргі Өзбекстан Республикасының азаматтарын тексерген кезде құжаттары, рұқсат жұмысқа алған құжаттары болғандықтан бәрін тексеріп жүрміз. Ал енді біздің қалаға байланысты келу себебі жұмыс рұқсат құжатын жылдың басынан бері 369 адам алды. Жеке іссапармен келгендер 1291 адам. Бұл жерде айта кеткен жөн болар. Көші-қон полициясы тек құжат пен заңдылықты тексеріп қоймай, тағдыр тәлкегіне түсіп, құжаттарынан айырылып қалған өз азаматтарымыз тұрмақ, шетелдіктерге де көмек қолын созуда. Сол үшін естіп жатқан алғыстары да шексіз. Ну я не думал, что так быстро все это будет, но вас на лицо. Ну, качество обслуживания меня устраивает. Тәртіп сақшыларының жұмыс кестесі күрделене түспек. Өйткені жазғытұрым миграция қозғалысы қарқындай береді. Облыс орталығын былай қойғанда оңтүстік өңірлерде де шетелдіктердің кіруі жиілей бастайды. Демек, қырағылық шараларын үдете түскеніміз абзал болады. Бүгінгі заманның індетіне айналған жол көлік оқиғалары толастар емес. Олардың басымы ішімдіктің салдарынан болып жатқанда баршамызға аян. Жуырда полицейлер тағы бір қанды оқиғаға себеп болған 26 жастағы азаматты қамаққа алды. Ол Audi маркалы көлігімен Toyota автомашинасымен соқтыққан. Бұл салғырттықтың салдарынан үш адам қаза тауып отыр. Қайғылы оқиға 25 наурыз күні Панфилов ауданы Үшарал ауылының маңында орын алды. Нәтижесінде үш адам әртүрлі жарақатпен Жаркент қаласының ауруханасына жеткізілді. Тағы үшеуі бақилыққа аттанды. Полиция мәліметіне жүгінсек, көлік апаты 26 жастағы Audi 100 автокөлік жүргізушісінің салдарынан болған. Ол азаматты ауруханаға жеткізіліп, ем қабылдады. Жарақатынан айыққан күдікті бүгінгі күні уақытша қамауға алынып, тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Қайғылы оқиға орын алған кезде аталмыш азамат ішімдікке тойып алған көрінеді. Апаттық жағдай тудырған көлікте арнайы тұраққа доғарылды. Жауапты мамандардың мәліметіне сүйенсек, облыс көлемінде жыл басынан бері жол көлік оқиғалары 36,2%-ға көтеріліп отыр. Мас күйінде рульге отырған 500-ден астам жүргізуші әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Сонымен қатар жылдамдықты асыру, қарсы бағытқа шығу, жаяу жүргіншілерге арналған жолақтарды кесіп өту сынды заңбұзушылықтар жиілеп кетті. Өткен бір ғана аптаның ішінде облыс жолдарында 17 жол көлік оқиғалары тіркеліп, 12 адам көз жұмды. Ал жарақат алғандар одан да көп. Соңғы кездері органикалық есірткі тізімін синтетикалық заттар қарқындата түсті. Күн сайын атауын өзгертіп, түрін түрлендіре түскен улы қоспаларға жастарымызда ден қоя бастағаны жасырын емес. Содан болар, есірткі бизнесіне қарсы күрес жүргізетін тәртіп сақшылары осы жолғы профилактикалық шараға жастарды көптеп тартып, студенттердің көмегімен есірткі сататын веб-сайттардың көрсетілген жасырын жарнамаларды өшіріп шықты. Аталмыш шара барысында жастар арасында ақпараттық алдын алу жұмыстары да жүргізілді. Есірткімен күрес жүргізу акциялары соңғы жылдары тұрақты негізде ұйымдастырылып келеді. Тек өткізу тәсілдері өзгеріп отырады. Осы жолы бұл шара Жетісу мемлекеттік университетінің негізгі ғимаратынан бастау алды. Тығыз шоғырланған студенттермен бірге насихат акциясына спортшылар мен наркодиспансер мамандары қатысты. Кез-кезімен сөз алған азаматтар есірткілік заттардың қоғам мен адамға келер зияны жайында әңгімелеп берді. Олар салауатты өмір салтын қалыптастыруға шақырып, үндеу тастады. Әсіресе бүгінгі қоғамның дертіне айналған синтетикалық қоспалардың көбеюінен алаңдайтындарын жеткізді. Задача является это выявление и пресечение. Бұл шараны жастармен бірге өткізуіміздің астарында үлкен мақсат жатыр. Өйткені есірткі бизнесінің құрбаны көбінесе осы жастар болып келеді. Үгіт насихат жұмысында жастардың арасында жүргізгеніміз абзал. Ал фактілерге келетін болсақ, жыл басынан біздің қызметкерлер синтетикалық есірткі сататын топты құрықтады. Олардың лабораториясы да жабылды. Былтырда осы тәріздес 2 дерек анықталды. Биылдың өзінде жалпы сомамен 190 ұсақ заңбұзушылық, 20 дерек есірткілік затты сату, 15-і аса ірі көлемде сақтау фактілері анықталды.
Шара барысында есірткі бизнесімен күрес жүргізетін қызметтердің жұмысы көрсетілді. Арасындағы ерекшелері төрт аяқты жануарлар. Әртүрлі жаттығуларды игерген иттер бүгінгі күні қырағы күзетшімен шұғыл іс-кескіштерге айналып отыр. Арасында чемпиондары да бар. Ал студенттер болса, шараға арнайы дайындалған флешмобпен жан бітірді. Өздерінің азаматтық позициясын би арқылы жеткізді. Естіскіген сәуелділердің қатары жастармен толығып келе жатқаны жасырын емес. Жастардың... Қазіргі таңда нашақорлық өте глобалды проблемалардың бірі. Есірткі заттарын қолдану қазіргі таңда да өте оңай. Өткені олар көбінесе аптекаларда интернеттен алып заказ беруге болады. Өте қолжетімді деп айтсақ болады. Және бағасы жағынан өте арзан. Сондықтан мен осы жастарды, жалпы адамдарды спортқа шақырамын. Өткені салауатты өмір салты адамның лидерлік қасиеттерін, мақсатқа деген ұмтылыс, өзінің арманына деген ұмтылысты қалыптастырады. Көпшілік шара бітісімен жас қыран жасағының мүшелері полициямен бірігіп нақты істерге көшті. Олар қала көшелерінде қаптап кеткен жасырын жарнама есірткі сататын веб-сайттардың мекенжайлары көрсетілген жазбаларды өшіруге кірісті. ...2013 жылы ерлікпен қаза тапқан полиция капитаны Ержан Ахметовтың есімін жаңғыртқан тағылымды шара Талдықорған қаласында өтті. Оған қоғамдық қауіпсіздік күзетінде тұрған әрбір саладан жинақталған 20 команда қатысып, самба жекпе-жегінен өнер көрсетті. Арлан арнайы жасақтарының жауынгерлері ұйымдастырған спорттық тартыста тәртіп сақшылары өте жоғары кәсіби дайындық танытып, бүгінгі заман полицейлерінің жан-жақтылығын дәлелдеді. Қызметте жүріп қаза тапқан Ержан Ахметовтың жауынгерлік ерлігі ескеріліп, ол Айбын орденінің иегері атанды. Сонымен қатар жыл сайын оның есімін жаңғыртқан спорттық турнир ұйымдастырылады. Бұл сайысқа қатысушылар арнайы медальдармен қаһарман сақшының суреті салынған арнайы кубок үшін сайысқа түсті. Жарыс тартысты және барлық ережелерге сай өтті десек болады. Бір қызығы 68 килограммға дейінгі салмақта 3 жыл қатарынан бір адам чемпион атанып келеді. Ол Олжас Исабеков, арнайы дайындық басқармасының өкілі. Жетті тәуелсіздігімен қызылбегі Орман Исабек Олжас Алматы облысының дегізгелет осы салмақта жеңімпаз атанды. Қалыптасқан дәстүр бойынша сайысты тамашалау үшін сыйлы қонақ ретінде Баян Ахметова шақырылды. Ол кісі Ержан Ахметовтың жұбайы. Өз қолымен жеңімпаздарға сыйлық таратқан Баян апай тағылымды шарадан алған әсерін жасыра алмады. Осымен кезекті хабарымыз тәмәм. Қоштаспай тұрып естеріңізге тағы да сала кетейін. Көкейлеріңізді мазалаған сауалдарыңыз болса, арнайы экранда көрсетіліп тұрған электронды мекенжайға хабарласуыңызға болады. Бірде бір сұрақ жауапсыз қалмайды. Құтбереке бірлікте демекші, жұмыла істеген игі істеріміз көп болсын. Тек шағымды жаңалықтың жетегінде жүрейік ағайын. Аман сау болыңыздар.